Бүгін Кәрім Мәсімов үкіметі түгел отставкаға кетті. Министрлер кабинетін әзірге Бақытжан Сағынтаев уақытша басқаратын болды. Ал ел экономикасын 7 жыл басқарған Кәрім Мәсімовті Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы етіп тағайындады. Бұл жаңалықты саясаттанушылар қалай қабылдап жатыр? Жалпы жаңа үкіметтен халық не күтеді? Әріптесім Әли Әшім біліп келді. Соңғы жарты жылда пиар артқан премьер-министр отставкаға кетеді деген сыбыс сайттарда таңнан бері тарап жүрді. Тек кешқұрым Ақорда жақтан ақпарат келіп, Мызғымас Мәсімовтің орнын Бақытжан Сағынтаев басқаны белгілі болды. Конституция бойынша, заң бойынша бүгіннен бастап үкімет таратылады, жұмысын тоқтатады. Сондықтан ендігі мен жарлық қабылдағанша үкімет өз жұмысын ары қарай бастай береді. Үкіметтің басшысы тағайындалғаннан кейін мен жарлықпенен басқасын тағайындайтын боламын. Премьер-министрдің бірінші орынбасары болған Бақытжан Әбдірұлы қатаңдығымен көзге түскен емес. Керісінше, ұрысса да күлімдеп тұратын сияқты көрінетін. Қызық жағдай болып жатыр. Жұмыс төгі бәрі дайын, жауапкершіліктен бәрі қашады. Павлодар облысының әкімі кейін экономика өңірлік даму министрі болған Бақытжан Сағынтаев жер дауы кезінде біраз танылды. Комиссияны басқарған шенеунік қарапайым жұртқа жақын сияқты болып көрінген. Бірақ бұл ауыс түйістен сарапшылар саяси өзгеріс көріп отырған жоқ. Баяғы министрлер баяғы қосылғыштар дейін. Бірақ үпіткен лептің болуы мүмкін екенін мойындайды. Өзінің орнында отырмаған кейбір министрлер кетіп, оның орнына сол мәселені жақсы білетін мамандардың келуімен қалар едім де, сондай ауыс түйісте. Сол уақытта ең болмаса бір салаларымыз, қоғамның белгілі бір саласы, жаңа министр басқаратын, мүмкін бір жақсырақ жолға түсер. Алайда достарым, биліктегі мәңгілік елу адамның ауысуынан айтарлықтай нонсенс көрмесе де, мал шашпақ үкіметтің үнемдіге ауысуы заңды деп отыр. Бүгінгі экономиканың тұралып қалуы, оның ішіндегі болып жатқан келеңсіздіктер тікелей Кәрім Мәсімов үкіметінің жұмысының арқасында соның кесірінен пайда болған дүниелер. Сәтсіздікке ұшыраған жер реформасы, үштілділікті де қатыра қоймаған үкімет кетті. Ендігі жаңа министрлер кабинетінен халықтың күтеріне сұрап көрдік. Жастарға баспана барлықтарына, үйлері жоқтарға, жұмыссыз жүрген қаншама жастар. Өздері біледі ғой, в отставку, значит, там решили, так, в отставку. Не народ же это решает, да? Тұрғын үйді көбейтсе дейміз, бала шағалары үйлі болса, жайлы болса дейміз. Ал премьер-министрдің орнына Бақытжан Сағынтаев түпкілікті отыра ма? Әлде қалған екі орынбасарының, немесе мүлде жаңа тұлғаның бірінің келуі келмеуі ертеңге дейін белгісіз бола тұрады. Ертең үкіметтің кеңейтілген отырысы. Әлі Әшім, Нұркен Тоқмұрзин, Лаура Жанғабылова, Информбюро, Астана.